Полиция қызметкерлері түн ортасында Атыраудағы мейрамханалардың бірінде 14 адамды тұтқындады. Ұсталғандардың арасында мекеме қызметкерлері мен мейрамхана қонақтары болған. Олар сақшылар өз қызмет бабын асыра пайдаланды дейді. Құзырлы органдарға шағымдарын да жіберді. Полицейлер болса ешқандай заң бұзушылық болмағандығын айтады. Тараптар пікірі алдағы бейнематериалда. Тәртіп сақшылары ұсталғандарды қалалық ішкі істер басқармасына алып кетеді. Мейрамхана қонақтары тек бірнеше сағаттан соң босатылды. Ал мекеменің 8 қызметкері полицейлерге қарсылық көрсеткендері үшін 5 тәулікке әкімшілік қамауға алынды. Мейрамхана әкімшілігінің айтуынша, ғимаратқа баса көктеп кірген полицейлер себеп салдарды түсіндірместен адамдарды алып кеткен. Ал қызметкерлері сақшыларға ешқандай қарсылық көрсетпепті. Оны дәлелдейтін бейнебақылау камерасындағы айғақ материалдар бар екен. Біздің жұмыс істеп жатқанымызға қараған жоқ. Адам құқығы бұзылды. Оның үстіне бізді тұтынушыларымыздың, олардың қонақтарының алдында ұятқа қалдырды. Тәртіп сақшыларының бұл әрекеті мейрамхананың беделіне нұқсан келтірді. Олар ат жөндерін айтқан жоқ, куәліктерін де көрсеткен жоқ. Түн ортасында ішкі істер бөлімінен босатқасын кешірім сұраған жоқ. Мейрамхана директоры сақшылар мұның барлығын бізге психологиялық қысым көрсету үшін әдейі жасады дейді. Бұл туралы ол құзырлы органдарға жазған шағымында көрсеткен. Ал ішкі істер департаментіндегілер болса, полицейлер заң жүзінде әрекет жасағандығын мәлімдейді. Себебі мейрамхана қызметкерлерінің үстінен арыз түскен. Олар бірнеше қонақты соққыға жыққан. Бүгінгі күнге әкімшілік қамауға алынғандардың кейбіреулерін зардап шегушілер танып жатыр. Полицияның жедел уәкілдері келген сәтте мейрамхана қызметкерлері өздерінің аты жөндерін және лауазымдарын айтудан бас тартқан. Онысымен қоймай, тәртіп сақшыларына қыр көрсетіп, сөзбен балағаттаған. Қазіргі уақытта әкімшілік қамауға алынғандардың аты жөндері анықталуда және мейрамханада орын алған үш қылмысқа қатыстары бар жоқтар тексерілуде. Әзірге кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екені белгісіз, шешімді сот шығаратын болады. Батырбек Қуандықұлы, Талғат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.